көрген түсіміз неге есімізде қалмайды бәріңізге ассалаумағалейкум сіздермен керек арнасы сіз жиі түс көресіз бе олардың көбі есіңізде қалама? ма статистика бойынша түстердің жерма пайызы ғана адамның есінде қалады алайда түстерді есте сақтау қабілетін дамытуға да болады екен түстер жайлы естелік ғалымдар кез келген адам түн сайын түс көреді дегенді айтады ал адам мен түсімде мынаны көрдім мен мынанша рет түс көрдім деген уақытта ол есінде қалған түстерін айтады түс көру деген сөйлемнің өзі шүбә туғызады өйткені түсті туғаннан зағип адамдарда бастан кешеді көру бейнесінен өзге түстен басқаның бәрі бар осылайша түсте ән айтуға гүлді иіскеуге тағамды жеп көруге немесе біреудің жақындағанын сезуге болады сондықтан түнде түс көрмейтін адамдардың мәселесі оларға түстің келмейтіндігінде емес таң атқан соң естеріне түсіре алмауында мұндай мәселе неге туындайды түстерді есте сақтай алмау мәселесі теориясының бірі былай дейді ақш ғалымдары тышқандарға тәжірибе жасаған тәжірибе барысында олар нейрондардың жағдайын белгілей отыры қай нейрон жұптардың арасында ұштасу жүретінін бақылаған Серге кезде бұл процесс былай көрінген алдымен гиппокамптағы жүйке талыштары белсендірілген ал миллисекундтан кейін кейін онымен неокортекстегі нейрон үйлескен осылайша естеліктер гипокампта түзіледі деуге болады ал кейін қойма неокортекске мұй қыртыстарының сыртқы қабатына өтеді осы екі аралықтың өзара әрекеттесу жылдамдығы ақпаратты сақтау сенімділігіне әсер ететіні анық әрі қарай зерттеушілер осы екі аралықтың түс кезінде байланысын қарастырды адам түстердің көбін көздердің тез қимылдау кезінде көреді деп есептесек дәл осы уақытта екі қабат жиірек үйлескені байқалған естеліктер құрылу керек болғанымен бірден жоқ болып кетіп отырған немесе тұманданып кету керек болған бұдан шығатыны ми қыртыстарының сыртқы қабатының есінде түстердің сақталуына мүмкіндік бермейтін табиғи механизмнің кесірінен адам көрген түстердің барлығын есте сақтай алмайды түстер жайлы естеліктерді сақтауға қарсылық қорғаныш функциясын атқаруы да мүмкін және адам түстер беретін ақпараттан арылып отырады бірақ бұл теорияны растау үшін ғалымдарға жеткілікті ақпарат аз түс көру биологиясы биологиялық тұрғыдан адам ми қызметінің кейбір ерекшеліктерінен де түстерін сақтай алмайды кейбір зерттеушілер жеке адамдардың самай мен төбе қабатының шекара аймағы басқалардікіне қарағанда жақсы жұмыс істейді деп пайымдайды олар бұл тұжырымға екі түстерін жиі есте сақтайтын және мүлде сақтай алмайтын адамдардың қатысуымен болған тәжірибеде кейін келген соңғылардың миында дәл сол аймақтың белсенділігі төмен екені байқалған ал біріншілерінде аймақтың дамығаны соншалықты олар түсінде келетін ақпараттың көп бөлігін есе сақтай алатын болған алайда түсінде болып жатқан оқиғаларды есінде жеңіл сақтайтын адамдарға беймаза және сергек ұйқы тән ал түстерін ұмытып қалатын адамдар тыныш және ырғақты ұйықтайтынын байқауға болады бұл мәліметті растау үшін ғалымдар ми бөлігінің осы түйіскен жері жарақаттанған адамдарды мысалға келтіреді және дәл осы зақымдану түстерді есте сақтау қабілетін толықтай жойған сергек ұйықтайтын адамдар түнде жиі оянады және ұйқы кезіндегі сыртқы қоздырғыштарға келеді. мұның бәрі төбе самай аймағының гипербелсенділігінің кесірінен болады оның ерекше болу ұйықтағанда ғана емес сергек жүргенде де мидың кенеттен қызмет етуіне келеді ұйықтап жатқан адамдарға зерттеу жүргізген ғалымдар электроэнцефалография арқылы олардың ми белсенділігін өлшеген тәжірибеге қатысушылар ұйқы кезінде тыныштандыратын әуен тыңдаған бірақ кейбір зерттеушілер ұйықтап жатқан адамның есімін ақырын айтып отырған өз атына әр адам шамамен бірдей елең еткен алайда сергек адамдарға жасалған дәл осындай тәжірибе түстерін есте сақтаған адамдардың атына елең етуі жоғары екенін көрсеткен түсті енді қалай есте сақтауға болады табиғи кедергілерге қарамастан адам жинақталып түстерді есте сақтауға күш салады айта кетерлігі түстерді есте сақтау үшін артық уайым болмау керек және бір шама күш салу қажет алдымен оятқышыңызды селт етіп оятпайтындай күйге келтіріңіз оған қоса ұйқыңыздың қанық болуы керек ұйқылы ояу адамның түсін есте сақтауы екіталай ояна салысымен басқа жұмыстарыңызды ойламай бірінші кезекте түсімде не көрдім деп ойлауыңыз керек көзіңізді жұмып әрбір фрагменттерін еске түсіру үшін біраз уақыт жатуды артықтық етпейді қалай болғанда да түстерді жазатын күнделік жүргізу сізді қызықты әрі есте сақтауға тұрарлық түстер көруге итермелейді сондықтан түстерді есте сақтауға тырысу процесіне үлкен құлшыныспен кірісу керек ал сіз түсіңізді жиі есіңізде сақтайсыз ба төменде жаза кетіңіздер денсаулығыңыз мықты болсын